Қыздар сәлем, қалдарыңыз қалай? Бүгін сіздермен зефирка сумкасын тоқуды көрсетемін. Менде мына фирма зефирка деп аталады. Ресейдің жібі, өте сапалы, первичная пряжа. Осыдан 2 моток керек болады. Сосын 7-ші номерлі крючок, 6-ші номерлі крючок. Қайшы керек болады. Ең бірінші жіпті ашамыз. Жіп өзі бізде қалын болады да, сол үшін сіз кішкене бетіп алып аласыз да, и тартасыз былай, созасыз просто. Қатты емес, просто бір-бір. Енді қараңыз, 7-ші номерлі крючокпен тігеміз, тоқимыз біз негізінде. Жіпті былай ұстайсыз да, мына жағы, жаңағы қысқа жағы крючокты қоясыз, міне былай тұр ғой, и былай ұстайсыз, ортаңғы саусақты ортасына кіргізесіз да, міне сосын жіпті былай ұстайсыз, и рабочая нить дейміз, мына ұзын жіпті қысқа қалды астында, соны шығарамыз. И кішкене қысамыз. Мына біз ең бастапқы неміз. Закрепка деген сияқты. Ары қарай воздушные петли деп айтады, сондай жасаймыз. Ол қалай? Просто мына жіпті аласыз, рабочий нить, и шығара бересіз бері қарай. Бір, иә? Мына бірінші саналмайды ол. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, 9, 10. Осылай 21. Мынандай воздушный петли жасаймыз. Міне, 21 не тоқыдым. Воздушная петля. То есть, косичка из воздушных петель деп айтады. 21 істедім. Енді мынаны былай бұрсаңыздар. Артында бізде не бар? Перемычка. Перемычки деп айтады. Көрініп тұр ма? Вот. На жерлерді айтады. Бірінші қатарды сол перемычкалардан тоқимыз. То есть, қараңыз. Мынаны бұрасыз. Енді бірінші емес, екіншісін тоқимыз. Екінші перемычкаға кіргізесіз. Осы жер кішкене қаттылау болады да. Бірінші қатарышы. Егер мынаны кіргізе алмай жатсаңыз, ана кішкентай 6-шы номерлі крючокты кіргізіп алсаңыз болады. Қараңыз, кіргіздік. Жіпті аламыз да, шығарамыз. И мына ұзын жіпті тағы бір рет екеуінен бірге шығарамыз. Мына бізде столбик без накида деп аталады. Біріншісін тоқыдық, екіншісін тура солай. Енді қараңыз, үшінші. Біз воздушная петля жасаймыз, просто бір ілмек, біреу. И мына үшіншісін қалдырамыз, сөйтіп келесісін тоқимыз. Бізде сонда мына жерде бір кішкентай арқа қалу керек. Екеу тоқыдық, үшіншісін міне воздушка жасаймыз да, қалдырамыз, келесісін тоқимыз. Екеу тоқыдық, арқа жасаймыз. Үшіншісін не қалдырсақ, келесісін тұрмыз. Біреуі. Екеу. Үшіншісін. Біз дұшынан бітлер қалдырамыз. Осылай қатарын аяғына дейін. Екі столбик біз накиды, бір арқа. Екі столбик біз накиды, бір арқа. Солай тұрмыз.
Так, у меня, кстати, бренши катару с мембетте. То есть у меня арка курптурмыз, я ар жерінде. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау. Ең соңғысы мен сізде екі немен аяқталу керек обязательно. На біреуі қалады ол жаңа ең басындағы. Ары қарай не істейміз? Осы жерден екі воздушная петля жасаймыз. Біреу, екеу. Мынаны аударамыз тоқманы ары қарай. Енді мына аркамыз бар ғой бағанағы. Міне бірінші. Соның төбесіндегі петляға қазір қараңыз. Міне мына арка, иә, бізде тесік. Міне соның төбесінде, міне соның төбесінде бізде петля бар, соған кіргіземіз. Мына арканың үсті көрдіңіз бе, бір жіп екеуін бөліп тұр. Міне осы жерге кіргіземіз мына крючогымызды. Кіргіземіз жіпті, шығарамыз да столбик без накида жасаймыз. Тоқыдық. Енді пышный столбикқа көшеміз. Міне мына вот жерде. Так, қалай тоқимыз пышный столбикті? Жіпті ілеміз крючокқа. Ілгенде мына теріс жағы бар ғой, соны сол өзіңізге қарап тұру керек. Міне и былай аударғанда оң жағы қарайды да өзіңізге. Ілеміз да мына жерге кіргіземіз. Сосын жіпті шығарғанда маңызды тоже мына теріс жағы сіз бері қарап тұру керек та, сонда бүйтіп алғанда мына жағына оң жағы шығады, чтобы ровный болу үшін да. Мына пышный столбиктер қисық емес, әдемі болу үшін. Міне біреу жасадық, иә, біз мына бір накид. Осылай біз үшеу жасаймыз. Негізінде төртеу жасайды, қалың болып кетеді да, сол үшін қазір мына сумкаға үшеуінен көрсетемін сіздерге. Ары қарай міне тағы да ілеміз. Мынаны жауып ілсеңіздер болады. Екіншісі кетті, кіргіземіз тура сол тесікке и шығарамыз. Мына терісі бетіңізге қарайды, шығарғанда оң жағы қарау керек. Егер теріс жақ біліп айналып кетсе дұрыстап қоясыздар, ешнәрсе етпейді. Міне екі и тағы біреуін білдік. Үшеу болды, иә. Енді не істейміз? Міне тағы да мына жіпті ішіне қаратасыз да, вот так, и крючокқа ілесіз да. Бұл кезде уже мына жіпті мынадан полностью шығарамыз. Міне шығардық и мына жіпті тағы бір рет іліп аламыз мынаған аяқтау үшін. Қараңыз енді мына жағы бірдей, мына жағы да бірдей болды. Оң болған әдемі көрінеді, қисық қисық болса біртүрлі болып қалады. Мына пышный столбик из трех накидов. Ары қарай міне мына жаңағы аркамыз бар, соның төбесіне, иә, вот мына жерге төбесіне столбик без накида жасаймыз. Оңай ары қарай мына бірінші қатарын осы жерін жақсы істей алсаңыз, дұрыс істей алсаңыз ары қарай оңай. Міне кіргіздік, жіпті шығарамыз да жасаймыз накидімізді. Енді келесі мынандай пышный столбикті вот мына арка бар ғой осының астындағы, даже қолыңызбен істесеңіз көрініп тұрады тесік, осыған тоқимыз. Келесі мына пышный столбикті мына аркаға тоқимыз, көрдіңіз ба? Міне алдық жіпті, иә, іліп аламыз да аркаға кіргіздік и
Шарамыз. Бір. Средний тоқыңыздар. Қатты боз бұсы бұжырап қалады. Қатты болса, өзімізге қиын болады. Арғарай тоқ. Біреу. Келесі. Екіншісі. Қолмен туралап отыру керек. Зефирканың несі? Уақытыңызды алатын жері сол. Екі. Үшінші. Ой-ой-ой. Бісмилля. Үшінші. Мұны. Үшеу болды. Жіпті әлемізді күрчіпқа шығармаламыз. Біреу, екі. Екі пішін столбик дайым болды. Үшіншісі. Келесі арқаны қараймызды төбесіне, петлясына кіргіземіз. Столбик бізіне кейді жасаймыз. Айналып кетуі мүмкін жіп. Бай түзеп-түзеп жасауға болады. Екі, еп. Келесі, мұнан астындағы арқан тауып аламыз қолымызбен. Міне. Арғарай пішін столбик жасаймыз. Біреу. Міне қарансына, менде айналып кетті. Мен аламыз да, бай дұрыстай саламыз. Асығып, бай істей саламыздар. Соңында жаман бұл қалады. Біреу. Екеу. Үшісі ол айықтайтын. Опа. Біреу. Екі. Міне, көріңіз ба? Үш. Үш бүшінің столбик болды. Арғарай осылай. Мұна петля. Ой, мұна арқа, мұна арқа, мұна арқа. Ең соңына кегенде көрсетемін қазір. Бірінші петля бар ғой, содан бергі, соған бетіп крючок кіргізіп қойыңыздар. Крючок или бір джип ба, әнді отметка қылып үші, себеп қазына келесі пүшінің столбекті оқығанда, но үшке кіріп көтетті, кейін таппай қаламыз, сумканы аяқтайтын кезде үші, осыған кіргізіп қойыңыздар. Столбек безін әкеданы бұд, нәні көтерген кезде өз өрілген бұл көрініп тұр. Көрініп бұл нәні үстінде. Крючоктың үстіндегі петля. Соған тоқымыз. Кішкене мешать етет. Столбик безіне кейді істедік. Енді қадымғы мұнан астындағы арқаға пүшін столбик жасаймыз. Ар қатар бітеді ғой. Сол кезде сіз екі воздушный петля жасайсыз. Біреу. Екеу. Мұна тұра берсін. Мұна крючок үші. Мешать етсе қатты бір жіп алыңызды қырқып просто байлақ қойыңыз, үштіп кейін тауып алу керек. Міне жіпті тоқыманы бұрамыз. Пүшін столбектің арасы сондай мұны қараңыз. Біріншісі, мұна жерде екі тесік бар, и ортасында L сияқты бар.
Поэшсенс курнит, да? Вот харанзинда. Без нина. Столбик без накида на жерге токаемыз. Ең бірінші тесігіне. Не? Келесі пышный столбикті біз мына жерге тоқимыз. Тура бағанағыдай уже ары қарай. Кеттік. Үшеу. Біріншісі. Екі айналып кетті, түзеп саламыз. Екі. Что было ты? Тернулся. Прямо Келесі, не жасаймыз ғой енді. Столбик без накида. Не мына жерге жасаймыз. Екіншісіне. Біз жасадық қой бірінші тесікке столбик без накида, тура соған жасай береміз. Қараңыз. Міне. Бір, айналып кетті, е? Сразу жөндеп отырамыз. Екі. Екінші пышный столбик, үшіншісі мына жерге. Мына жерге тоқимыз келесі пышный столбикті. Еще дайын болды, е? Арғырай тұры осылай тұқы беріністер. Ең соңына келгенде тағы да көрсетем. Онда міне, ең соңғы столбик без накидыны на жерге тұқымыз. На жерде, ұстасаңыздар, петля бар ғой.
на воздушная петля вот только жермен зерла сон да керек было то на жерге токусты они оп стомбик без ноги да ой туре пышный столбик туре джананды и как это дайм болт сюда равномерный один мышцы так архара не 70 на этом я архатар на ягода яка воздушная петля 70 и кил архара тура солой типа ой тухман хайрестер да принц черги тухистер на жерге пышный столбик на жерке қайтадан пышный столбик сөйтіп сөйтіп тура жанандай ары қарай қайталай бересіздер қылдар зефирка сумканы тоққанда на джип сізде обязательно айналады былай бұралып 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 шы оны қазір қалай жөндеу керек екен айтам я қалай дұрыс тоқимыз қараңыз жаңа айттым я мына былай өзіңізге оң қаратып джипті тоқимыз бірінші міне қараңыз ілдік кіргіздік и шығаратын кезде мына терісін міне былай шығарамыз дедік қой енді қараңыз сізде мына оралған нелер бар соны бір екі оралымын міне былай ішіне кіргізіп жіберіп тоқысаңыз болады қараңыз мына оралды иә главное вот ең соңы алатын жері теріс қараса мына жағына сізге оң болып шығады міне оп өтесе міне мына оралып қалды иә асты оны мынаны сәл ашасыз да жіпті былай жабасыз білінбей кетеді сонда бірақ бері өзіңізге қарап тұрған жағынанда оны түзу аласыз обязательно ол жерде бұрап ешнәрсе жасамаймыз міне мына ішіне қалып кететін болса көрінбейді да и үнемдейді сіздің өте көп уақытыңызды міне мына теріс жағын алдыңыз и оң жағы шығады бері қарай екі обязательно мынаны үстін жабасыз мынамен былайынан тік білінбейді сонда міне мынау сізде жіптің оралымын түзейтін бірінші вариант екінші варианты қандай тоже бар міне иә міне түзу болып шығу керек та оң беті міне екі жағы да қараңыз мына жақ ну кішкене оралып тұр иә міне оны былай жасауға болады мына кәдімгі мына жағын түзулеп әкелесіз да бұралады ұсақ болып и мынаны бүйтіп айналдырасыз міне түзу болғанға дейін иә
әрі қарай тоқи бересіз. Осылай екі варианттың біреуін қолданыңыз. Ол өте көп уақытты үнемдейді да. Мен бұрын білмедім оны. И қырқып тігіп жасайтын да ұзақ уақыт алады. Мен қараңыз. Осылай ровный шоу керек. Екі жағы бар іші сізде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 қатар. Общий осылай 19 жасаймыз. 19 қатарға дейін тоқимыз. Мен қазір мынау сумканың, қалай айтсам, мынау жағы. Асты болады да. И ол былай келіп, былай клапан жабылады. Мен клапан басқа жіппен жасаймын. Қазір көрсетем қалай жалғайтын. Егер бір жіппен істейтін болсаңыз, ары қарай тоқтамай 19 қатарға дейін тоқып шыға беріңіз. Менде основное полотно клапанын мен жасыл, бірақ металлик жіппен тоқимын да. Сол үшін екі жіпті любой мысалы трикотаж екі жіпті араластыруымыз мүмкін ғой, мысалы жасыл мен ақ деген сияқты. Соны просто қалай мен қалай қосам соны көрсетейін деген. Так, мына жіп мен мынандай мононит деген қолданамын да. Жіптің прозрачный көрінбейді. Сіз мысалы жасыл сумка болса, екі жасылды қоссаңыз, жасыл жіппен тіге берсеңіз болады өзіңізге қалай ыңғайлы. Егер анда металлик жіппен тоқитын болсаңыз, мынаны алдында помните, біз созып тоқимыз деп айттым ғой. Мынаны олай жасамайсыздар. Созуға болмайды бұны. Қалай тұр, осылай тоқимыз. Қалай е, мына? Мына жерден біздің неміз бітті. Тоқымамыз. Осыны қырқамыз да. Просто сізге қалай ыңғайлы, солай тігіп шығасыз. Ана былай ашып ішіне кіргізсеңіз болады деп ойлаймын. Так. Жіптерге арналған скотчтар бар деп айтады, онымен де істей салуға болады деп. Мен әлі көрмедім да. Сол үшін пока мен осылай жасаймын. Осылай бір айналдырып тігіп шығасыз да, болды, ары қарай тоқи бересіз. Мына жерде менде так қанша 2 4 6 8 10 12 13 қатар клапанды 6 қатар тоқимын тағы да. Қыздар, мені 19 қатар тоқып шықтым мен. Қараңыз, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 қатар. Енді не істейміз? Мына жерге кеп тоқтадық қой. Осы жерден бір воздушная петля жасаймыз. И тоқманы былай қарай біраз. Сосын қараңыз. Төбеден қарасаңыз, мына жерде видите, міне 1 2 3. Мына 2 пышный столбиктің арасында 3 петля бар бізде. 1 2 3, иә. Мына 2 петлянің арасында міне 1 2 3. Көрініп тұр ғой. Вот сол әрбір петляға бір столбик без накида тоқып шығамыз. То есть қараңыз. Мына бізде жаңа воздушная петля, оған тиіспейміз. Міне, мынаған кіргіземіз біріншісі. Міне. Бір. Так, міне ортасы, екіншісі. Екіншісі. И вот үшіншісі. Ары қарай міне келесі үшеу. 1, 2, 3. Екі пышный столбиктің арасында 3 петля бар. Соны бәріне бір-біреуден столбик без накида тоқимыз. 1.
Осылай түзілеп шығамызда, төрт жағында. Қаз осылай мұна жаққа дейін тоқыңыздар, бұрышына дейін. И арғарай көрістім. Енді мұна мен ен бұрышында сізде бір петля көрініп тұрады қарасаңыз. Соны тоқисыз. И мұна бұрыш бар ғой, жаңа әр қатарда екі воздушная петля жасадық қой, солар енді керек болады бізге. Қараңыз, мұны бетіп ұстасаңыз тесік көрінеді. Осы жерге бір столбик безнекиді тоқимыз. Біреуге енді бір воздушная петля жасайсыз. Сосын тоқманы былай қарай бұрасты. Қайтадан тура осы тесікке біреу тоқымыз. Сонда жаңына воздушная петля сізде бұрыш болады да. Видите? Бай-бай бұрылады. Енді ары қарай не істейміз. Міне бізде мынандай нелер бар. Пөсіне столбекті тоқыған жаңағы петлялар, мына ұзын болып тұрған. Енді арасы бар галочка болып тұрған. Вот осын арасында, арқайсында біздің екі воздушная петлямыз бар бағана, арқаттардың соңында істеген. Міне, бұлай қолмен шығарсаңыздар көрінен. Қазір енді бұлай жасаймыз. Мынаған бірінші екі столбик безнекиді тоқымыз. Бір. Екі. Енді мұна галочканы түзеу үшін мұна воздушная петляға жаңағы қатардың соңында. Осыған біз екі воздушная, ой, екі столбик безнекиді тоқымыз тағы да. Біреу. Бір тесікке екеу тоқымыз. Екеу. Кішкене ұжы түзілене бізді. Енді мұнаған екеу тоқымыз қайтадан. Екі. Е мұна ортаға тағы да екеу. Бітіп қолыңызбен ашып алсаңыз болады бірінші. Осылай, мұна жаққа дейін тоқып шығамыз. Мен қазір мұнаны тоқиым, сосын қайта мұна жіпті қосам. Мұнаны қырқып ше, сөйтіп бірдей болу үшін да мұна жаға. И осылай арғарай, мұна бұрышқа дейін тоқиыз, тарай арғарай көрсетем тағы да. Құлдар, мұне мұна әр галочкаға и пөсін столбиктің қосылған жеріне екі столбик безнекидан тоқып шықтық, түзулеп қатарды. Енді қараңыз, мұна ең соңғы не бар ғой, галочка. Соған екеу тоқисыз ғой. Одан кейін мұна тоқыман бастаған кезде закрепка сияқты бар ғой. Соны сол жерге кіргізесіз. Біреу тоқисыз. И бұл жерге воздушная петля жасамай қоймыз. Сосын тоқыманы бұрасты. Қайтадан тура осы петляға бір тағы да столбик безнекиді. Енді әрі қарай төбесінен қарайсты, әр бір өрілген тұрғы. Әр бір петля бар, төбеден қаранда өрілген сияқты тұрады.
сол жерге әр қайсына бір-бір столбик безінекеде тоқып шығамыз. Жаңа мына жақты істедік қой. Сол сияқты. Мына қисық-қисық болып тұр ғой, соны тіп түзу жасау үшін. Солай жасаймыз. Негізі тоқманы андай алдыңызға алып отырып тоқыған ыңғайлы болады да сумканы. Міне осылай әрбір петляға міне тұр ғой, төбесінен қарағанда өзі көрініп тұрады. Сол мына бұрышқа дейін тоқып шығамыз. Қазір ары қарай көрсетемін. Так, міне тоқыдым. Енді мына крючокты алып тастаймыз да. Қараңыз. И осы жерде міне тесік тұр ғой. Осыған тоқимыз қазір бұрыштық несін. Біреу тоқимыз. Тоқманы бұрамыз да. Тұры осы петляға тағы біреу тоқимыз. Воздушная петля жасамаймыз бұл жерде. Негізі қыздар қараңызды клапан деп айттым ғой. Клапанда да егер сіз былай мысалы мына сумка, иә қазір мына былай келеді да, егер мына клапанда мына жер төрт бұрыш болып тұр, иә қараңыз қақпаған былай и былай бұрыш бар, жаңа воздушная петля жасадық қой. Ал егер сіз былай кішкене овальный болсын десеңіз домалақ, мына воздушная петляны жасамайсыз просто. Сол айырмашылығы. Міне мынаны жасадық, бұрыш қайыратын жерін. Ары қарай тура бағанағыдай қараңыз, мына жерге екеу тоқисыз, мына ортасына екеу тоқисыз. Бұл жерде енді уже воздушная петлялар мына беттен болады да. Көрдіңіз ба, екеу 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 осылай қатардың соңына дейін тоқимыз. Қыздар, мына жағын тоқып шықтым да, енді ең соңғы петлям бар ғой, соны көрсетейін. Ең соңғы галочканы тоқыдым, е ортасын екеу. Мына жерге біреу тоқимыз. Қараңыз, біреу тоқисыз да воздушная петля жасамайсыз и жіпті қырқасыз. Сосын қырықтыңыз и бүйтіп шығарыңыз. Кішкентай крючокты алайын. Неге воздушная петля жасамадық дегенде, қазір мынаны бүйтіп біріктіреміз ғой, сол біріктірген жер бізде воздушная петляға саналып кетеді. Қараңыз, артынан ең бірінші петляға кіргізесіз да крючокты, и мына жіпті шығарасыз. Өзіңіздің жаңағы қоса алатын неңіз болса, метод, онда соны жасай бересіз. Просто мен қалай жасаймын соны көрсетіп жатқанмын. Міне так, осылай өзіңіз андай кіргізіп шығарып любой петлядан біріктіре саласыз да. Міне көрдіңіз ба, мына жер бізде воздушная петляға саналып кетеді. Міне бір петля. Соны өзіңізге қалай ыңғайлы, ол шығып кетпейді, бірақ 3-4 рет жасаңыз. Мысалы мына жақтан кіргізіп шығардыңыз, былай кіргізіп шығардыңыз, мынаны қазір тағы мына жерден шығарыңыз деген сияқты ше. Міне болды, основное полотно бізде дайын. 19 қатардан тоқимыз да.
Ең басындағы жіпті жасырып жіберсеңіз, бола береді любой жерге. Кіргізесіз, мына жерден шығарып алсаңыз болады. Мына жерде еще подкладка болады, білінбейді да. Болмаса да болады негізі зефиркаға, подкладка не обязательно. Осылай екі үш рет шығарып аласыздар и қырқа саласыз жіпті ары қарай. Бұл болды. Мына жерде де солай жасай саласыз. Бүйтіп бүйтіп мынадан шығарып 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 артық жіп болмайды да сол кезде. Болды. Енді сумканың несін боковушки қабырғасын тоқимыз. Сумканың қабырғасын тоқимыз қыздар. Жіпті алдық, иә. Былай ұстайсыз. Мына жағы қысқа, жоғары жағы. Төмен жақ кәдімгі рабочая нить. Крючок кіргіздік, қараңыз. Былай ұстайсыз да, ортаңғы саусақ ортада, екі жақта бір бұрасыз. И мына жіпті, ұзын жіпті шығарасыз. Кішкене қысасыз, бұл бастамасы болды, иә. Ары қарай енді 6 воздушная петля тоқимыз, қараңыз. Мына біріншісі саналмайды. Біреу, екі, үш, төрт, бес, алты. Алты. Бұрсаңыз, мұны ең басында тоқыған сияқты, мұны перемычкалар бар бірінші қатарында. Бірінші қатарында содан тоқымыз, қараңыз. Мұны бірінші саналмайды деп айттық қой. Артынан қыранда бесеу жасауымыз керек та біз. Мұны бір, екі, үш, төрт, бес. Дөйсі мұны. На жерден бастайсыз. Перемычкалар кіру сәл қиынды. Мен кішкене оңайлатпасыңыз болады. Тесік жасып. Біреу. Екеу. Бесеу болды, иә. Кіргізіп, мен жасыра салсаңыз болады, немесе ең соңында жасырсаңыз болады артық жіпті. Бесеу жасадық, иә. Бір воздушная петля жасаймыз. Бұрамызда тоқыманы. Мына кәдімгі бірінші петлядан бастап тоқимыз бұл жерде. Бір, екі, үш, төрт, бес. Кіргіземіз. Бір. Бесіншісі мұны бұлай қарасаңыз өрілген петля көрінеді сөзін тоқыз. Екеуінде алу керек бірақ.
қой. Қараңыз. Бесінші петля, мына петля болады. Төбесінен қарағанда былай. Бір воздушная петля жасаймыз. Тура осылай тоқып кете береміз. Бесеуден болады бір қатарда. И әр қатардың соңында міндет түрде бір воздушная петля. Ол бетіп қабырға түзу болу үшін керек. Да? Петля подъема деп айтады. Үш. Воздушная петля, тура осылай. Общий, мына жерде біз 3 қатар тоқыдық қой, 10 қатар тоқимыз солай. Это осындай. Мына қыздар қараңыз, мына 10 қатар болды. Былай қарағанда 2-ден көрініп тұрады осы. 2, 4, 6, 8, 10. Мына арты. Енді мынаны біз түзулеп шығуымыз керек. Барлық қатарынша. То есть 4 жағын. Ол үшін мені бірінші істедім қой. Ол жерден сіз ең соңғы петляны тоқыдыңыз. Е, мені 5-ші. Сәл тартасыз, тоқыманы бұрып, тура осы тесікке тағы да тоқимыз. Сонда айналдырып түзіліп шығамыз. Да? Бір. Енді қараңыз, мына сызық тұр ғой ортада, соның мына ортасында бір өзі үлкендеу тесік бар. Соған тоқимыз екіншісін. Қатты қыспаңыз, әйтпесе не қалады? Бүгіліп қалады. Бүкалышқасы. Ары қарай мына тура мына жерге тоқимыз. Мына қатар тұр, иә, көріп тұрсыз. Осы жерде ең соңына тоқисыз. И тура соның астына тоқисыз. Келесісін тура соның астына тоқисыз. Солай столбик безіне келдімен толтырып шығамыз. Көрдіңіз ба, мына жақ түзу болды, мына жаққа қарағанда. Сосын қараңыз, тоқыман бірасында қайттан тура осы тесікке біреу тоқимыз тағы да. Көрдіңіз ба? То есть мына қатарды былай емес, бірінші қатар бар ғой, осыларға тоқып шығамыз да. Бірінші, и мына көрдіңіз ба, мына жерге. Главный қатардың астына. Вот мына жерлерге тоқимыз. Жіпті сәл свободно алып тоқи беріңіздер бұл жерін. Қысып нетсе болмай қалады формасы. Мына ең соңғысы. Енді келесі қатары. Ой. Бұрамыз да тоқыманы. Қайттан тура осы жерге біреу тоқимыз.
Вот, бай, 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 бана курсит кенди. Вот курн трек не здесь ктира. Ну, вот кету мунка, ничего, он опять уже не слаз. Дармана, на меня екінші бокалушка. На біріншісі. Бітетін жерін көрсете салайын. Қараңыз, былай тоқып келдіңіз ғой. И сізде екеу қалды да, тоқитын. Сон тоқисыз біреуін. И мына ең соңғысын ғана тоқымайсыз. Ол жер неге тоқымаймыз? Себебі қараңыз. Мен мына жерді қырқып қойдым уже. Сіз қырқасыз. Шығарасыз да. Міне. Қалай қосамыз дегенде, сіз қаз соединить істеміз ғой, мына екі бұрышты, осы жер бір петля болады да бізде, и мынаны орнын атқарып кетеді, сол үшін мынаған тоқымаймыз, түсінікті деп ойлаймын. Мына артынан кіргіземіз бірінші петляға, и мына жіпті шығарамыз. Тартамыз. Кішірек крючок алайын. Ары қарай қалай қосқымыз келеді. Қараңыз, мен бұлай қостым ғой. Вот видите, уже менде міне бір петля тұр. Осылай. Мына жердегі бір петля міне мына болады. Түсінікті, иә? Міне осы екі боковушка. Енді қазір мына біздің основной полотно дайын, иә? 19 қаттардан тұратын. Осыған қосамыз сумканы. Соединить ету үшін сіздер маркер алып алыңыздар. Немесе енді қалған жіптер ше. Просто бір белгі қойып қою үшін тура шығу үшін керек та петлялар саны. Так, крючокты аламыз. Мынау біздің основной полотно, мынау оң жағы, иә, білесіздер. Өзіңізге қарағанда өрілген болып тұру керек та, аккуратный мына жағыда. Енді осының теріс жағын қараңыз. Алсаңыз, вот мынандай болып тұрады. Біркелкі емес сияқты болып. Міне. Оң жағын өзіңізге қаратасыз да, теріс жағын сыртқа қаратып, иә. И бір полотноңызды аласыз. Сосын мына жерге қоямыз. И вот қараңыз. Бұрыш бар ғой, ең бұрышы. Содан бастаймыз да, тоқимыз. Тура санап алам десеңіз, мына жерде воздушная петлялар жасадық қой. Осыған дейін нені санап алыңыздар. Петля санын қараңыз. Но бізде воздушная петля, то есть соединительная, воздушкаға жатады. 1, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 37, 38 петля. Енді мына жақты санаңыз. 2, мына воздушканы санамаймыз. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 37, 38, 39 петляны мен белгілеп қойдым мына жерде. Значит, мына 38 дедім ғой. Мынаны мына жерден тоқимыз. 39 да 39.